Сенің әкең, сенің әкең ең жақсы адам. Әрқашанда биік тұратын ең жақсы адаммын. Сенің әкең, сенің әкең ең жақсы адам. Біздің үйде 500 келі алтын бар. Сенбесеңдер таразыға тартыңдар. 490 келі боламын. Ал 9 килограмм, 900 грамм, 99. Мына қыз. Ал 1 грамм. Әйелімнің қолындағы жүзігі. Әйелімнің қолындағы жүзігі дейді. Ал қалғандары темір терсек, мыс қола. Міне, қызым ұйықтады. Бір прикол айтып отырсың, сол кезде зал ұйықтап қалды дейді ғой. Солай болып тұр ғой.